Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – беттерді редакторлеу құралдары. Дәріс мақсаты – объектілерді редакторлеу командаларымен таныстыру және үш өлшемді кеңістікте редакторлеудің ерекшеліктерін түсіндіру. Дәріс жоспары – бірінші – бұру командасы, екінші – айналып бейнесін алу, үшінші – объектінің массивін құру, төртінші – денелерді жазықтықпен құю. Редакторлеу командалары үш өлшемді кеңістікте главная мәзірінің редактирование бөлімінде орналасқан, немесе командалық жолға редакторлеу командасын теру арқылы шақыруға болады. Үш өлшемді кеңістікте редакторлеу командаларын қолданудың кейбір ерекшеліктері бар. Кеңістіктегі кейбір редакторлеу командаларының қолданылуы жазықтықта қолданудан айырмашылығы жоқ. Мысалы, көшіру, масштаб, жою командаларын қолдануда жазықтықта қолданған әдістерді пайдаланса жеткілікті. Келесі кестеде көрсетілгендей, кейбір командаларды кеңістікте қолданған кезде шектеулер беріледі. Мысалы, айналық бейнесін тұрғызу командасында үш өлшемді кеңістікте бұру осы x-y жазықтығында жатуы шарт. Массив құруда үш өлшемді объектілер үшін x-y жазықтығында орындалады. Фаска алу, түйіндесу командалар үшін үш өлшемді кеңістіктің өзіндік опциялары бар. Ағысу, созу, үзу, ұзарту командалары үш өлшемді кеңістікте тек жазық объектілер үшін орындауға болады. Бұру командасы. Үш өлшемді кеңістікте бұру командасы 3D поворот деп аталады. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование бөлімінен 3D поворот командасын таңдау, немесе командалық жолға 3D повернут мәтінін теруге болады. Бұру командасы үш өлшемді кеңістікте осты айналдыра жүргізіледі. Ос келесі тәсілдермен анықталады. 2 нүктені көрсету, немесе координаталық осьтердің бірін X, Y, Z көрсету арқылы. Бұру командасының командалық сұранысы келесі ретпен жүргізіледі. Бұру командасы берілгеннен кейін объектіні таңдау сұралады. Объекті таңдалған соң Enter пернесін басу сұралады. Келесі сұраныста осьтің алғашқы нүктесін көрсету бұйрығы шығады. Келесі сұраныста осьтің екінші нүктесін көрсету сұралады. Соңғы сұраныста бұру бұрышын көрсету сұралады. Үш D поворот командасы объектіні базалық нүкте айналасында айналдырады. Бұл кезде объекті бойында айналдыру құралы пайда болады. Бұру командасының параметрлері. Бірінші – объект. Бұл параметрде таңдалған объекті айналасында бұру орындалады. Мұндай объектілер кесінді, шеңбер, доға, не екі өлшемді полисызық сегменті болуы мүмкін. Келесі параметр, последний параметры. Бұл параметр бойынша алдыңғы бұйрықтағы бұру командасында қолданған осьті айналдыра бұру орындалады. Вид параметры. Ағымдағы көрініс терезесінің бағыты бойынша тураланған және берілген нүкте арқылы өтетін осьті айналдыра бұру орындалады.
две точки. Берілген екі нүкте арқылы өтетін осы айналдыра бұру орындалады. Екінші, объектінің айналық бейнесін алу. Объектінің айналық бейнесін алу үшін 3D зеркало командасы қолданылады. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование бөлімінен 3D зеркало командасын шақыру, немесе командалық жолға 3D зеркало мәтінін кесе жеткілікті. Бұл команда нәтижесінде объектінің берілген жазықтыққа қарағандағы айналық бейнесі анықталады. Объектінің айналық бейнесін алу 3D зеркало командалықсының командалық сұранысы келесі ретпен жүргізіледі. Команда орындалған соң, объектіні таңдау сұралады. Объекті таңдалған соң, Enter пернесін басу сұралады. Келесі параметрлерді жазықтықтың алғашқы нүктесін көрсету сұралады. Келесі сұраныста, егер параметрлердің ішіне үш нүкте параметрін таңдасақ, онда жазықтықтың екінші нүктесін көрсету сұралады. Келесі сұраныста жазықтықтың үшінші нүктесін көрсету сұралады. Соңғы сұраныста берілген объектілерді сақтау әлде өшіруге арналған сұраныс беріледі. Объектінің айналық бейнесін алудағы команда параметрлеріне тоқталайық. Объект параметрі. Бұл параметр бойынша таңдалған жазық объектіге сызық, шеңбер, доға немесе екі өлшемді поли сызықтық сегментіне қатысты бейнесін алу. Келесі параметр, последний параметр. Бұл параметр бойынша алдыңғы бұйрықта қолданылған жазықтыққа қатысты бейнесін алу. Вид параметрі ағымдағы көрініс экранына бағытталған және берілген нүктері арқылы өтетін жазықтыққа қатысты бейнесін алу. Три точки берілген үш нүкте арқылы өтетін жазықтыққа қатысты бейнесін алу. Көрсетілген жазықтық мыналар болуы мүмкін. Екі өлшемді объекті жазықтығы. Ағымдағы координаталық жазықтардың біріне x, y, z немесе xz жазықтардың біріне параллель және көрсетілген нүктеден өтетін жазықтық. Көрсетілген үш нүктемен анықталған жазықтық. Үшінші, объектінің массивін құру. Объектінің массивін құру командасы 3D массив командасы. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование бөлімінен 3D массив командасын шақыру, немесе командалық жолға 3D массив мәтінін кесе жеткілікті. 3D массив командасы үш өлшемді кеңістікке объектілердің тік бұрышты және дөңгелек массивтарын құруға арналған. Екі өлшемді модельдеудегі командадан айырмашылығы тік бұрышты массив құруда баған және жолдар санымен бірге деңгей санын сұралады. Ал дөңгелекті массив құруда айналу центрінің орнына айналу осы қолданылады. Команданың орындалу реті. Объектіні таңдау сұралады. Келесі сұраныста объектіні таңдауды аяқтау үшін Enter пернесін басу сұралады. Келесі сұраныста массив типін көрсету сұралады. Келесі
сұраныс қатар санын көрсету сұранысы шығады. Келесі бұйрықта баған санын көрсету сұралады. Келесі сұраныс деңгей санын көрсету шығады. Келесі бұйрықта қатар аралығының қашықтығын көрсету. Келесі сұраныста баған аралығын қашықтығын көрсету. Және соңғы сұраныс деңгей аралығының қашықтығын көрсету сұралады. Келі суретте көрсетілгенде бастапқы объекті берілген. Дөңгелек массивті тұрғызу нәтижесі көрсетілген. Соңғы суретте концептуальный стилінде көрсетілген. Төртінші, объектіні жазықтықпен қию. Объектіні жазықтықпен қию командасы, сечение командасы. Команданы шақыру үшін главная мәзірінен редактирование тела бөлімінен сечение командасын шақыру, немесе командалық жолға сечение мәтін терсе жеткілікті. Команда таңдалған жүйе қайталанатын сұраныс жіберіледі. Команда таңдалған соң объектіні таңдау сұранысы шығады. Объектіні таңдауды аяқтау үшін Enter пернесін басу сұралады. Келесі сұраныста жазықтықпен қиятын бірінші нүктені беру. Оның ішінде бірнеше параметрлер болады. Егер соңғы параметр үш нүкте параметрімен келісетін болса, кез келген белгілі әдіспен қиюшы жазықта жататын бірінші нүктені беру сұралады. Жүйе келесі сұранысты жібереді, яғни қиюшы жазықта жататын екінші нүктені көрсету сұралады. Екінші нүкте көрсетілгеннен кейін жүйе үшінші нүктені көрсету сұранысын жібереді. Қиюшы жазықта жататын үш нүкте берілген соң Enter пернесін басамыз. Онан кейін белгілі әдіспен қажетті объекті жазықтығында жататын нүктені көрсету сұралады. Соңғы сұраныста Enter пернесін басамыз. Мысалы, берілген объектіні үш нүкте жататын қиюшы жазықтықпен қиып көрсетейік. Егер параметрлердің ішінде үш нүкте параметрін таңдайтын болсақ, онда сұраныста бірінші нүктені көрсету сұралады. Бірінші қиюшы жазықта жататын бірінші нүкте көрсетілгеннен кейін қиюшы жазықта жататын екінші нүктені көрсету сұралады. Екінші нүкте көрсетілгеннен кейін қиюшы жазықта жататын үшінші нүкте сұралады. Келесі сұраныста объектіні таңдау сұранысы шығады, яғни объекті таңдалады. Соңында қиюшы жазықтықты көру үшін объектіні таңдап, оң немесе сол жаққа ығыстырып, қиюшы жазықтықты көруге болады. Осымен бүгінгі тақырыбымызда үш өлшемді кеңістікте редакторлеудің кейбір командаларымен таныстық. Тыңдағандарыңызға рахмет.